Осы тұста бір мысалы. Қостанайлық өнертапқыш Сергей Титов өз қолымен үжді принтер құрастырып шығарды. 20 жастағы студент жастаған электронды құрылғы сапасы жағынан әлемдік үлгіден кем емес. Тәжірибе ретінде ол бірнеше күрделі бөлшектер, сурет пішіндер басып шығарған, енді жеке кәсібін ашуға ниетті. Принтердің көмегімен 1 сантиметрлік ұсақ бұйымдардан бастап биіктігі 17-18 сантиметрге дейінгі дүниелерді жасауға болады. Жас өнертапқыш тіпті құрылғысына қажетті бөлшектерді де өзі басып шығарыпты. Өңірде 3 өлшемді сандық технологияны дамыту үшін келер жылы Сергей мемлекеттік грант байқауына қатыспақ. Крепление для катушки. Орамға арналған бекіткіш, стол, оны реттегіш, салқындатқыш тақтасы сияқты бөлшектерді принтердің көмегімен жасадым. Сыртын фанерамен қаптап, көлемді және нақты бейнеленген бұйымдарды алу үшін оның аумағын кеңейттім.